Елім дегендер қалалық тарихи өлкетану музейі ұйымдастырған патриоттық сабақ осылай аталды. Және ол отарлау саясатына қарсы азаттық қозғалысының бастаушысы, жыршы, ақын, күйші Махамбет Өтемісұлының 220 жылдығына арналды. Жастардың бойына ел жандылықты сіңіруді көздеген шараға ұйытқы болған музей маманы Тойжан Бисенбаева қонақ ретінде фольклоршыны шақырыпты. Халықтың азаттығын көксеген ақын өзі және батыр, ел бастаған батыр болған. Бұл жаңа айтып кеткенде Бекетай елді мекенінде Бөкей ортасымен Орал облысы Жәнібек ауданында дүниеге келген. Жастайынан ақындық, өнерге құмартып өсіп, Махамбет тек қана сөзге шебер ғана емес, бұл сонымен бірге өзінің батырлығы, саналығы мен адамгершілік арқасында даңққа бөленді. Асқар батыр ақынды Жәңгір хан өз еркіне көндіріп, билік байсындағыларды, соларға өлеңдерге шығармашылық, соларды мақтап шығаруға үгіттеді. Бірақ Қайсар Махамбет ол келіспей, өзінің халқын ойлап, Жәңгір ханның бұйрығын мойын бұрмады. Жәңгір хан халықтың толқынынан қорыққан Махамбетті 1829-30 жылдары Орынборда түрмеге қамады. Босап шыққаннан кейін Батыр Исатай Таймановқа серік болып, 1836-1838 жылдары болған халық азаттық көтерілісін басқарған. Махамбет батырлығымен бірге ақындығымен де әйгілі. Махамбеттің орны қазақ халқы үшін ерекше, жаңағы қан емессің, қасқырсың, қасалбасты басқырсың, достарың келіп табалап, дұшпаның келіп басқырсың деген өлеңді барлық өлең сүйер қауым жақсы біледі. Одан басқа да толып атқан отты жырлары бар. Бұның өзінің стилі ерекше, жалынды жырлар. Арқаның қызыл изеңі, басы күрдік төбарал. Қыдыра шалар аруана, елінде қария болмаса, жастарың болар диуана. Бір сынаған жаманды, екінші қайтара сынама. Тірлікте болсын ағайын, құм құйылсын көзіңе, өлгенде бекер жылама. Яғни бұл өлеңінде дүние жүзінің, әлемнің менмін деген бір қатар әдебиетшілері, аудармашылары Махамбет Өтемісұлының осы өлеңін аудара алмаған екен. Яғни мұнда айтайын дегенім, Махамбет Өтемісұлының қазақ әдебиетіндегі орны ерекше. Қазақ халқы білесіздер өздеріңіз, тілге бай, сөзге тапқыр. Осындай жаңағы Махамбет Өтемісұлының сияқты батырларымыз, қазіргі батырларымыз, бүгінгі бейбітшілдік кезіндегі батырлар деп сіздер деп білеміз. Елімізде батырларымыз көп болсын, сөзіміз әрқашанда ақиқатты болсын. Айта кетуіміз керек, шараға өрт сөндірушілер, полиция қызметкерлері, оқушылар мен студенттер қатысты. Оларға қазақ батырларының сауыты, қару-жарақтары да көрсетілді. Бұл жерде батырымыздың 18 ғасырда қолданыста болған сауыты, киген дулығасы және қалқаны. Сонымен қоса соғыс кезінде қолданыста болған қару-жарақтары. Өкінішке орай бізде мүлдем аз, алайда таныстыру міндетіміз. Бұл жерде айбалта, екі шоқпарымыз орналасқан. Және де ер адам жауға шапқанда қолда астында міндетті түрде жылқысы болған. Жылқыны қолданыстағы қамшысы болған. Негізі қамшыны екі тұрғыда қолданған ертеде. Бірінші бұл жылқының жылдамдығын күшейту мақсатында, екінші әрбір қазақ отбасы төрге не істеген мана іліп қойған екен. Қандай мақсатта? Қасиетті тұрғысына, яғни жаман атауларының жақындау мақсатында. Және де бұл сіздерге таныс болмау мүмкін. Кім ойлайды, бұл не нәрсе? Не үшін қолданады екен? Мүмкін сіз білетін жасаға. Дұрыс айтасыз, маса неге қолданады ғой жылқыға, соны бүйтіп үркіту мақсатында осыны қолданады екен.
Патриоттық сабақ барысында азаматтық қорғаныс ардагерлер кеңесінің төрағасы Жүсіпбек Жарқынбеков, төтенше жағдайлар басқармасының аға инженері Альмира Қыдырмоллаева, мамандандырылған күзет қызметі басқармасының қызметкері Ерасыл Шәкәрім өз пікірлерін білдіріп, өскелең ұрпаққа ғибратты сөздерін арнады. Алтымар вокалды аспапты ансамблінің домбырашылары күйлерді орындап, шараның шырайын келтірді.